короче әйгерімнің на готовила деген рубрикасын қарап отырсам мынандай мини пиццалар істеп қойыпты мә жегім келіп кетті холодильникке там деп көзің бақраймай ашып көрсе енді бар ма керек заттарың жоқ болса магазинге барып қайт холодильникті ашып қалсам кризис болып тұр ішінде ештеңе жоқ екен сонымен не керек магазинге қарай зуылдап шықтым тұмар шықты тұмар көшеге деп сымаң сымаң еі келе жатсаң қарашы жемесең болмай ма соны мына машинада тұрып аыпты ғой алдымызды жауып тұршы былай батон алдым бірінші не істейін деп жатырсың менен әшейінде бөлкен жейтінен ғой үйге апарып бетіңе қарап отырайын деп жатырмын деп сосын кейін помидорға бардым алайын десем қолыман түсіп кете береді ғой ту екі қолыңмен алшы ана телефонды қойда құдай ай құлатып недан қылатын болдың ғой ту сендердің айтқандарыңа ақ бола деп екі қолымен салдым да сосын кейін колбасамен сырға барсам не қарап тұрсың е сыр осы сенің қызыл қағазың жоқ па жынды деген соны айтамын үркітпей тұрсай келген адамды өтейік та қатып қалдық мына морозильниктан ай мороженойға көзім түсіп кетті әлі ерте д понимаешь ерте детка өлә ақшам жетпей қаса болма, апай пожалуйста қарлы жазасайшы әкеліп тастаймын ғой дедім туф шамаңа қарап алмайсың ба қашан төлейсің қарызды төлеңдер қарыздарыңды тез тез жүре бермей қайтып бара жатып талды штатив қылайын десем маған тіреп түсірмей ақ қойшы магазинен келе кімге керек сенің түсіремін түсіремін керек керек маған керек қуа не осы арбері неғып Кімге ары бері ары бері кімге маған айтып ба ма? телефонды алайын ұмытып кетпей деп қарасам заборда әңгіме айтып жатыр қалыспай бізде ана шығарып қой акимат акимат көріп дұрыстап қоярмын может сонымен үйге келсем балам тұмпиып айран ішіп алып жатыр екен сосын келген әкеген заттар бәрін шығарып дайындадым ту қамыр ашытып барып болады ғой иә соны ерін еріншек қатын ойбай енді сендерден сұрайын не істесем болады тұз не істесем болады заварка деп негізі мен мына колашканы күйеуім көріп қолмасын иә күйеуіме жіберіп қоймаңдар айтып қоймаңдар ұрысады маған ше мә неғып іше бересің кола деп ше тығып қойдым зиян ғой деп ше ұрса береді маған ту не істесем болады сосын кетчупті жақ қойып жатсам мына сыртындағы киім шешіліп қалды ұятсыз киімді кигізіп қой қайтадан сұмырай көріп қойды ғой сосын өзінше болып тұрған колбасаға келдік кезек бұны да турап ынанның көлемінде етіп бетіне қойып шықтым жападай жападай қылып тураған несі еу өш пір не болды домалақ <сон> араласыптұрайық та араласып ішіп пісіп кетті че сосын іші пісіп өртеніп тұрған помидорды қойып шықтым сосын бұрышты алдым да себейін десем бұрыш таусылып қалған ғой сонымен анада қағазмен себптім бісміллә бісміллә көп төгіліп кетпесе екен деп сонымен нормально төгілді сосын кейін сырды теркадан өткізіп бұны да бетіне әдемілеп қойып шықтым мынандай сүйкімді сүйкімді кішкентай кішкентай пиццалар пайда болды духовкаға апардым нормально әдемі болып пісіп шығыңдар адам позорын шығармай деп жаптым он минуттан кейін келсем күшті болып пісіп тұр екен менің сөзімді жерге тастамай үшеуін алдым да тарелкаға салып әдемілеп жеп алдым балай былай тойдым ше күшті болып шықты сіздер де жасап көріңіздер сақтап алыңыздар давайте